Ассалому алейкум, ардақты ағайын, ұлттық арна эфирінде басты ақпарат, студияда Данияр Меңілбеков. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің әуе көлігі саласындағы тарифтері теңестірілуі мүмкін. Астанада бас қосқан үкімет басшылары отырысында осындай ұсыныс айтылды. Қазақ-қырғыз шекарасында күзет күшейтілді. Екі күн бұрын болған атыста жараланған жас өркен ауылының тұрғыны қайтыс болды. Ал шекарадан өтпек болған өзге адамдар қашып кеткен. Законным требованиям пограничников о прекращении противоправных действий нарушители не подчинились и применили физическое воздействие в отношении пограничного наряда, используя подручные средства. Алтын белгі егерлер үшін қосымша грант бөлінді. Бүгін білім және ғылым министрлігі жоғары бал алып, оқуға түсе алмай қалғандардың жаңартылған тізімін жариялады. Гранттар тізімі 3,5%-ға немесе 1487 грантқа ұлғайып отыр. Алтын белгі егерлері грантсыз қалдырылмайды. Астана әуежайындағы ақылы автотұрақтың бағасы өзгермейді. Бір тәулікте 57 мың теңге ақы төлеген тұрғындар тиісті жазбаны оқымаған дейді көлік басқармасындағылар. Егерде сіз басқа қалаға ұшып кетіп, көп уақыттан кейін қайтып кететін болсаңыз, жабық паркингке қойсаңыз, сол тиімді болады. Мемлекет басшысы бүгін Ұлттық банк төрағасын қабылдады. Кездесуде Нұрсұлтан Назарбаевқа Ұлттық банктің еліміздің қаржы секторын дамыту бағытындағы жұмыстарының қорытындысы туралы есеп берілді. Президент қазір ұлттық валютаның еркін айырбас бағамы саясатының жүргізіліп жатқанын айтып, Ұлттық банктің инфляция өсіміне жол бермеу жөніндегі міндетін ерекше атап өтті. Сондай-ақ Данияр Ақышев Нұрсұлтан Назарбаевқа валюта және қаржы нарығындағы қазіргі ахуал туралы баяндады. Кездесу соңында мемлекет басшысы бірқатар нақты тапсырмалар берді. Ситуация на валютном рынке была достаточно. Жалпы ахуал тұрақты. Қазір тамыз айының басында ішкі және сыртқы сипаттағы жекелеген факторлар әсерінен болған ауытқулардан кейін айырбас бағамы тұрақтанды. Алаңдауға еш негіз жоқ. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Еуразиялық үкіметаралық кеңес мүшелерімен кездесті. Елбасы жиынның Экспо халықаралық көрмесімен тұспа-тұс келіп отырғанына ерекше тоқталды. Еуразиялық экономикалық одақтың жұмыс істеп жатқанына биыл 3-ші жыл. Бұл кезең әлемдегі және одаққа мүше елдердің ұлттық экономикасындағы күрделі жағдайға байланысты болып отыр. Сондықтан ортақ нарық пен бірыңғай экономикалық құрылым болу бұл басты фактор, деді елбасы. Экономиканың өсімі елдер арасындағы тауар айналымының артып, өзара қарым-қатынастың нығаюына тікелей байланысты, деген президент кеңес мүшелерінің жұмысына жоғары баға берді. Біз осы уақыт ішінде дұрыс бағытта ілгерілей алдық деп есептеймін. Қазір орын алып отырған бірқатар мәселеге қарамастан, еуразиялық экономикалық одақты нығайтуымыз қажет. Алдымызда ел ішіндегі мәселелерді шешіп, өзара қарым-қатынасымызды одан әрі дамыта түсу міндеті тұр. Бұл жұмыстағы негізгі рөлді үкіметкеріміз атқарады. Бұл дегеніміз экономикалық міндеттерді шешу, мемлекеттер арасындағы өзара іс-қимыл мәселелерін реттеу. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Мемлекет басшылары әңгіме барысында екі жақты ынтымақтастықтың қазіргі жағдайы мен перспективаларын талқылады. Сондай-ақ екі елдің көшбасшылары өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасып, алдағы кездесулердің кестесін қарастырды. Елбасы бүгін Ресей үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведевпен де кездесті. Нұрсұлтан Назарбаев мұндай басқосудың қазіргідей экономикалық жағдайда аса маңызды екеніне тоқталды. Дмитрий Медведев мемлекет басшысына Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылауға мүмкіндік бергені үшін алғыс айтып, Қазақстан мен Ресей арасындағы екіжақты қарым-қатынастың одан әрі дамуына сенім білдірді. Сондай-ақ кездесуде Ресей премьері Экспо 2017 көрмесі жоғары деңгейде ұйымдастырылған атап көрсетті. Радуемся в связи с проведением Экспо. Біз достас Қазақстанның Экспо 2017 көрмесін өткізу барысында жеткен жетістіктеріне қуанамыз. Бұл шын мәнінде сіздер үшін де, жалпы одақ үшін де маңызы зор оқиға. Бүгін біз Еуразиялық үкіметаралық кеңес аясында қазіргі экономикалық мәселелерді талқылаймыз. Жұмысқа қолайлы жағдай жасағаныңыз үшін сізге алғыс айтамын. Екіжақты қарым-қатынасымыз соңғы жылдардағыдай қарқынды түрде дами түседі деп сенемін.
Сондай-ақ мемлекет басшысы бүгін Қырғыз Республикасының премьер-министрін қабылдады. Сооронбай Жээнбеков президентке кездескен үшін алғыс айтып, Экспо 2017 көрмесінің сәтті ұйымдастырылуымен құттықтады. Ал Нұрсұлтан Назарбаев екі ел қарым-қатынасын жоғары бағалап, қазақ пен қырғыз байланысы ортақ тарих пен сенімге негізделгенін атап өтті. Қазақ пен қырғыздың арасында негізгі мәселе бар. Жалпы тарихи екі елдің бір-біріне деген жақындығы, бір-біріне деген сенімі. Менің өз басым президент ретінде емес, адам ретінде осы позицияны ұстаймын. Сондықтан әр мемлекет өзінің жағдайына байланысты, өзінің орнын біліп жұмыс істесе дұрыс болады. Қырғызстанның халқының жағдайы дұрыс болуына мен әр уақытта атсалысып отырамын. Тыныштық болса екен, халықтың жағдайы дұрыстап, өркендеу өсу жолына түссе екен деп ойлаймын. Қазақстан әр уақытта қырғыз халқыменен, Қырғызстанменен бірге болады. Рахмет сізге. Нұраға шу уақыты бөліп, ұлыға сұғы кіші қылып, мені қалғаныңызға. Емі сізді азыр қонақтар абдан көп, экспонент олады. Күнде келіп жатыр. Құттықтайым сізді. Жалып сізді қазақ елінің экспонентін игілікті жүрішіменен ұлан бізге ардайым. Біздің қазақ туғандардың игілігі бізді қуандырады, біздің елді дағы. Біз сүйіне өз жақсы жарданыр олатады, бізді дағы. Өкімет басшы бақытын абдерешімен жоқ іштеп аталыз. Сіздің қолдауыңызменен жоқ іштеп мәселелерді чешіп, тығы іштеп аталыз. Кечеке жолушыларды абдан жақсы болды. Ол туғанша сөйлестік. Сізге рахмат. Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында тауар айналымы артып келеді. Бұл туралы бүгін одаққа мүше елдердің үкімет басшыларының басқосуында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Үкімет басшысының айтуынша, үшінші елдермен де сауда-саттық көрсеткішінде оң нәтиже бар. Әсіресе экспортта өңделген тауарлардың үлесі жоғары. Жиында талқыланған өзге де мәселелер жөнінде Бақытжан Омар әңгімелейді. Бұл Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің үкімет басшыларының биылдыққа үшінші рет бас қосуы. Бұған дейін Бішкек пен Қазан қалаларында үкімет жетекшілері одақты әрі қарай дамыту мәселелерін талқылаған еді. Астанадағы алғалы жиында да маңызды тақырыптар көтерілді. Премьер-министрлер алдымен шағын құрамда бас қосып, кейін кеңейтілген отырысқа қатысты. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе одаққа мүше елдердің экономикалық байланысын қазіргіден де арттыру. Показателем нашей совместной работы является положительная динамика роста товарооборота. Біздің бірлескен жұмысымыздағы қол жеткізген көрсеткіштердің бірі Евразиялық экономикалық одақ аясында тауар айналымының артуы. Нәтиже жаман емес. Сонымен қатар үшінші елдермен де сауда саттықтан оң көрсеткіштер бар. Әсіресе экспортта өңделген тауарлардың үлесі жоғары. Қазақстанда Евразиялық экономикалық одақ елдермен бірлескен 8000-нан астам кәсіпорын тұрақты жұмыс істеп жатыр. Бұл кәсіпкерлер тарапынан интеграцияны қолдаудың жақсы көрсеткіші деп санаймын. Одақтың жоғары кеңесі былтырдан бастап бірқатар елмен еркін сауда аймағын құру туралы шешім қабылдаған еді. Бүгінгі күні Иран Ислам Республикасы бойынша келіссөздер өтіп, оны әрі қарай ілгерілету жұмыстары атқарылып жатыр, деді Бақытжан Сағынтаев. Сауда саттықтың артуына көлік әуе тасымалдары да ықпал етеді. Сондықтан жиында Еуразиялық экономикалық одақтың әуе көлігі саласының жол картасы қабылданатындығы жөнінде айтылды. Создание единого транспортного пространство будет принята дорожная карта в области воздушного транспорта. Она жол картасы одаққа мүше елдерде әуе сапарлары мен әуежайларындағы тарифтерді теңестіруге мүмкіндік береді. Бұл өз ретінде жолаушылардың ары-бері қатынауына, жүк тасымалының артуына септігін тигізеді. Жақында Қазақстандағы жүргізуші куәлігі одаққа мүше елдерде жарамды болады. Яғни бұған дейінгіде құжатыңызды құзырлы органдарға тіркеп уақыт жоғалтпайсыз. Бұл қадам одақ аясындағы кәсіпкерлікті дамытуға мүмкіндік береді, дейді үкімет жетекшілері. Құжат сәтін салса, үкіметаралық кеңестің Ереванда өтетін келесі жиында қабылдануы әбден мүмкін. Бақытжан Омар, Дидар Елеуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Еуразиялық үкіметаралық кеңесі жиынынан кейін премьер-министрлер Экспо қалашығына барды. Үкімет жетекшілері алдымен Нұр әлем ұлттық павильонын аралап, әйне кеденмен жүріп өтті. Әрбір қабатқа тоқтап, өндірілетін энергия түрлерін тамашалады. Кейін биіктіктен Астананың келбетіне көз жүгіртіп, елорда туралы деректі фильмді тамашалады. Астана Экспо 2017 көрмесі аясындағы шаралар жалғасып жатыр. Халықаралық деңгейдегі көрме қонақтары күн сайын түрлі қызықты мәдени шараларға куә болуда. Бүгін Қытайдың Хайнан провинциясы мен Пәкістанның ұлттық күндері тойланып, Экспо көрмесі шеңберінде Малайзияның білім апталығы басталды.
Экспо 2017 көрмесі аясында Қытайдың Хайнань провинциясы ұлттық күн атап өтті. Бұл мекеннің туристік, логистикалық және ауылшаруашылық әлеуеті зор. Қытайлықтар Қазақстанды Орталық Азиядағы маңызды стратегиялық әріптес ретінде санайды. Былтыр Хайнань ел экономикасына 2 миллиард доллар инвестиция құйған. Хайнань Қазақстанмен ауылшаруашылық саласында да әріптестік орнатуға мүдделі. Екі жақты ынтымақтастықты бірнеше бағыт бойынша дамытуға болады. Біз тропикалық жемістерді экспорттай аламыз. Сонымен қатар, екі елде ауыл шаруашылығы жәрмеңкелерін ұйымдастыруды ұсынып отырмыз. Пәкістанда бүгін көрме аумағында ұлттық күн мерекесін тойлады. Ауқымды мәдени шара ұйымдастырылып, көпшілікке елдің жетістіктері паш етілді. Ислам Республикасының драйвері ауыл шаруашылық саласы. Бұдан бөлек табиғи ресурстар да мемлекеттің басты кіріс көзі. Бүгін ұлттық күнді тойлауға келген жұрт Пәкістанның тұрмыс-тіршілігі, тарихы, жетістіктерімен танысып, өнерпаздарының концертін тамашалады. Экспо көрмесі көптеген мүмкіндіктер алаңы. Бүгін мұнда Малайзия білім апталығы басталды. Осы елдің ең үздік 8 университетінен келген өкілдер Малайзия жоғары оқу орындарымен таныстырды. Әр адам білім апталығына келіп, бұл елдің білім жүйесімен танысып, грантқа түсу мүмкіндіктері жайлы мағлұмат ала алады. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақ-қырғыз шекарасында болған қарулы қақтығысқа байланысты қылмыстық іс қозғалды. Осыдан екі күн бұрын заңсыз шекара аспақ болғандарды тоқтату үшін шекарашылар қару қолданып оқ атуға мәжбүр болған. Жарақат алған Жамбыл облысы Жасөркен ауылының 30 жастағы тұрғыны қайтыс болды. Шекарадан өтпек болған өзге адамдар қашып кеткен. Қазір оларға қатысты іздеу жарияланып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. 5,5 мың халқы бар Жасөркен ауылы маңында оқ соқиға сенбілік кеште. Шамамен сағат 5-те болды. 10 шақты адамнан құралған топ темір торды кесіп өтіп, төтесінен тартпақ болған. Бірақ сақшы сарбаздарға тап болып, арты қанды қақтығыс боларын өздері де білмесе керек. Тәртіп бұзушылар шекарашылардың тоқтатпақ болған талаптарына құлақ аспаған, тіпті қарсылық көрсеткен. Салдарынан тәртіп сақшылары түрлі дене жарақатын алды. Шекара жасағының жетекшісіне ескерту жасап аспанға оқ атуына тура келген. Заң бұзушылар талапты елемеген соң шекарашылар қару қолдануға мәжбүр болды. Жарақат алған адам көпке шықпай көз жұмады. Тәртіп бұзған топ шекарадан бірнеше үйір жылға алып өтпек болуы мүмкін деп болжайды ауыл тұрғындары. Алайда іс насырға шапқан соң дереу өзін суытқан. Қайтыс болған Әміртаев Еркін ініміз, ол Жасөркен ауылының тумасы, 1987 жылы туылған, екі баласы бар. Шыққан тегі, шыққан социалдық жағдайы жоғары, жақсы. Бірақ нағып осы шекара маңындан табылып осында жағдайға тұшар болғаны енді зерделетін шығар. Жасөркенде дәл осы тектес оқиға 2012 жылда тіркелген. Қырғыз елмен барыс келісті. Шекарадан заңсыз өтпек болатындар жиі кездеседі. Қазіргі таңда бұл маңайда қазақ-қырғыз шекарасы аумағында күзет күшейтілген. Бейсауат жүруге де, бейнетаспаға түсіруге де тыйым салынуда. Ал шекарадан шыққан шудың ақ қарасын әскери тергеу басқармасы анықтап жатыр. Жалғас Саңғыл, Өмір Тайбырай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы. Астанада түн ортасында табылған 3 жасар Миланың ата-анасына бүкіл Қазақстан бойынша іздеу жарияланды. 4 тәулік өтсе де бүлдіршінді танитындар табылар емес. Балғын әлі бейімдеу орталығында. Ішкі істер департаментінің арнайы тобы күндіз-түні іздеу шараларын қолға алған. Тілшіміз Жазира Досмағамбет Миланаға қатысты соңғы ақпараттармен бөліседі. Миланың бейімде орталығында жүргеніне көп уақыт болмаса да әбден сіңісіп кеткен. Себебі бұл жерде бүлдіршінге барлық жағдай жасалып жатыр. Тамағы тоқ, ұйқысы тыныш, еш алаңсыз ойнап жүр. 4 тәулікте тәрбиешілер оның бір оғашқылығын байқамаған. Балаға тән еркелік те жоқ. Баланың іс-қимылынан байқаймыз. Бұл бала шамалда болса, тәрбиесін былай. Ананың жылуығын онша көрінтілмеген баламыз сау деп ойлаймыз. Себебі ана деп әлде де, мама деп бір айтылған емес, жыламайды. Балдармен де ешқандай конфликтке кірмейді. Өзімен өзі ойнап, жалпы жүре береді. Ал ішкі істер департаменті іздеу жұмыстарын бір сәтке тоқтатқан жоқ. Түрлі деректерді тексеріп, істің анық қанығын зерттеуде. Соңғы күндері ұлттық арна арқылы көрсетіп, әлеуметтік желіде таратқан ақпаратымызға қатысты түрлі пікірлер айтылды. Соның бірі бұл бүлдіршіннің анасы 2015 жылы 9 айлық Милана есімді сәбиін күтушіге тастап қашып кеткен Өзбекстан азаматшасы болуы мүмкін деген жорамалда бар.
Ол ақпарат ешқандай қатысы жоқ осы табылған қызға. Өйткені ол қызбен барлығы жақсы, ол балабақшаға барып жүр. Тек қана Астана көлемінде ғана іздестіріп жатпайды, олмен ғана шектеліп қойған жоқ. Барлық Қазақстан аумағында және шекаралас аумақ, Астана мен шекаралас аумақта жеті бақылауға алынды. Солар ақпарат жіберілген. Миланың жасы шамамен 3-4-те. Анасын Сәуле, әкесін Қуандық дейді. Айтуына қарағанда ата-әжесі де бар. Сөйлесе келе анасын азық-түлік дүкенінде сатушы болып жұмыс істеу мүмкін деп топшыладық. Миланы түн ортасында әдейі тастап кетті ме? Жоқ, ата-анасы жоғалтып алды ма? Олар қазір қайда? Сұрақ көп, әзірге нақты жауап жоқ. Жазира Досмағанбет, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Прокурорлар енді қағаз басылықтан арылуы мүмкін. Яғни қадағалаушы орган қызметкерлеріне қылмыстық істерді толтыру үшін тек компьютер ғана қажет болады. Бүгін еліміздің бас прокуратурасында қылмыстық істердің электрондық жобасы таныстырылды. Электронды жүйе енгізілген жағдайда қылмыстық істі бұрмалауға жол берілмейді. Істер жоғалмайды, қызметкерлер қажетсіз артық қағаздардан құтылады. 100 шақты құжаттың шаблондары болғандықтан іс тез тергеліп, жедел қаралады. Сараптама күшейіп, жәбірленуші, айыпталушы, адвокат істің қалай қаралып жатқанын кез келген уақытта онлайн режимде қарай алады. Пилоттық жоба елімізде 15 тамыздан бастап жылдың соңына дейін жүргізіледі. Арнайы бағдарлама керек емес. Біз ақпараттық жүйеге осы бағдарламада осы қолданатын құралдардың барлығын, логикаларын жасалып қойдық. Сондықтан біздің ақпараттық жүйеде жұмыс істеп отырып, оларға арнайы бағдарлама алудың қажеті жоқ. Ең маңыздысы компьютер болса, сосын біз айтып отырмыз, жаңа сканерлеу керек, принтер болу керек, видеокамера болу керек. Сосын жаңағы ақпараттық жүйенің қауіпсіздігін ескере отырып, бір-екі сол техникалық оборудованиялар болатын болса, солармен іске асыруға болады. Алтын белгі иегерлері үшін қосымша 1,5 мыңға жуық грант бөлінді. Бүгін Білім және ғылым министрлігі уәде еткендей жоғары бал алып оқуға түсе алмай қалғандардың жаңартылған тізімін шығарды. 4 күн бойы мектеп бітірушілер мен ата-аналарды алаңдатқан грант мәселесіне бүгін нүкте қойылды. Қоғамда қызу талқыланып өткір сынға ұшыраған білім саласындағы бұл реформалардың да дәурені ұзаққа бармайтын сияқты. Дегенмен министрлік өкілдерінің айтары өз уәждері бар. Олар парламенттің қарауына енгізілген заң жобасы қабылданып үлгермеді. Сондықтан бұл мәселе келесі жылы шешіледі деп сендірді. Индира Бегайдардың материалы. Жанерке Бесетаева ұлттық бірыңғай тестілеуден 119 балл жинаған, бірақ мемлекеттік білім грант иегерлерінің алғашқы тізімінде өзін таппапты. Арыз жазып, білім және ғылым министрлігінің табанын тоздырып, әйтеуір бүгін грант иегері атанды. 119 балл алғаннан кейін өзімді грантқа 100% сенімді деп ойладым. Басында шынымен жаңағы балым жетпей қалды деп ойладым. Кейін келесі күні қарасам, өзім сияқты түлектер көп екен. Бірден осындай дұрыс жаңағы тізім шығару керек деп ойлаймын. Алайда бағы жанып грантқа ие болғандар да, жоғары көрсеткішке қол жеткізсе де оқуға түсе алмай қалғандар да бар. 10 тамыздан бері ата-аналар министрліктің алдынан шықпайды. Барлығының талап тілегі біреу, нақты себебін түсіндіру. Депрессия ауылдан келе тұра осындай жағдайға әкелген мен түсінбедім. Министр қайда, өзі неге шығып бізге бір ауыз айтпайды ол кісі? Министр шықпаса да ведомство өкілдері ата-аналармен тілдесті, басу айтуға тырысты. Осыған дейін министрлік алтын белгі иегерлері байқауда басқалармен тең түседі деп келген еді. Алайда бұл заң жүзінде бекітілмеген екен. Заңға енді парламент осы жазға дейін қараймыз деді, оны қарауға үлгерген жоқ. Абитуриенттер өкінішке орай енді бұл ұлы сол ғой. Біз мысалы бәрі медицинаға барамыз дедіз, педиатрияға. Артық орын жоқ, медиктер айтып отыр, оқытатын жер жоқ. 120 балл алдық, неге түспейміз дегенде, қарасаңыздар 140 қой жоғары балл. Министрлік өкілдері мектеп бітірушілер елімізге қажетті мамандықты таңдау керек деп отыр. Мәселен, халықаралық құқық мамандығына 120 балмен грантқа іліге алмаса, 56 балмен геология және барлау мамандығы бойынша мемлекеттік грантқа ие болған. Жалпы биыл конкурстық негізде 32 мыңнан астам мемлекеттік білім гранты бөлінді. Былтыр алтын белгі иеленгендердің саны 2800 болса, биыл 4360-қа жеткен. Өзге абитуриенттер жоғары балл алып кеткендіктен аталған 1487 бала негізгі тізімнен шығып қалыпты. Осыдан кейін білім және ғылым, денсаулық сақтау министрліктері мен жоғары оқу орындары қосымша орын бөлді. Гранттар тізімі 3,5%-ға немесе 1487 грантқа ұлғайып отыр. Алтын белгі иегерлері грантсыз қалдырылмайды. Реформа құлдырату үшін емес, білім саласын құлпырту үшін жүзеге асуы тиіс. Бұл жағдайға қатысты әлеуметтік желідегі жұрт пікірі сан алуан.
Бұл қаншама абитуриенттерді және олардың отбасыларын әуреге салу, алтын белгі үшін ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесін керек қылмау, ол асығыстық себебі мектептердегі жемқорлықты ескермеу мүмкін емес. Қайтадан қарастырғаны дұрыс. Жалпы реформа дұрыс болмаса, мұғалімдерге де, оқушыларға да, ата-аналарға да қиын. Сүйрегенде сынбайтын жақсы бір реформа жасап, соның игілігі көп жылдарға жарап тұрса, нұр үстіне нұр. Егер парламентте жатқан заң қабылданса, келесі жылдан бастап грант тек ұлттық бірыңғай тестілеу балымен жетім және мүмкіндігі шектеулі балаларға, ауылдық квота бойынша және өзге санаттарға ғана бөлінеді. Алтын белгі иегерлері халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздары тек балына байланысты грантқа ие болады. Тестілеу жүйесіне көшкенімізге 18 жыл болды. Сол уақыттан бері бұл мәселеге қатысты дау-дамай толастамайды. Ал жаңашыл министр Ерлан Сағадиевтің маңдай тағы да тасқа тиді. Бұл жолғы реформада сәтсіздікке ұшырады. Министрлік енді алтын белгі иегерлері аз бал алып қалған мектептерді тексермек. Әрине, бұл түлектер үшін ешқандай зиян тигізбейді дегенмен, егер заңсыздық анықталса, мектеп директорлары жазаланады. Индира Бегайдар, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Салық төлеушілердің мүддесін әділ қорғау мақсатында олар енді қызыл және жасыл деген топтарға бөлінеді. Бүгін салықтық әкімшілендіруді оңтайландыруға арналған жиында ұлттық экономика бірінші вице-министрі Руслан Дәленов осылай деді. Ол кісінің айтуынша, салықты төлеуге көмектесу үшін тексерістердің бір бөлігін аутсорсингке беріп, бизнесті бизнестің тексеруіне жағдай жасалады. Салықтық тексерулер үш бағытта жүргізіледі. Адал салық төлеушілер жасыл топқа енеді, ал қызыл топқа енгендер толықтай жан-жақты тексеріледі. Астана әкімдігі тұрғындардың шағымына қарамастан әуежайдағы ақылы автотұрақтың бағасын өзгертпейді. Мұны бүгін баспасөз мәслихатында Астана ЛРТ серіктестігінің өкілі Рустам Халилов мәлімдеді. Екі күннен бері Астана әуежайының айналасында дау басылмай тұр. Тіпті мәжіліс депутаты Серік Сәпиевтің өзі елорда әкімі Әсет Исекешевке ондағы автотұрақтың бағасы тым қымбат екені жөнінде шағым айтқан еді. Көлік басқармасындағылардың осы мәселе бойынша жауабы қандай? Жағдайды тілшіміз анықтап білді. Вы что, серьезно? Ага. Алло, девушка. Ага. Вот мы вчера парковались. Нам сейчас счет выставляли 57 тысяч. Это правда? А почему не предупреждаете об этом заранее? Бұл көлігін Нұрсұлтан Назарбаев әуежайына қалдырып кетіп, бір тәулік 10 сағатқа 57 мың теңге көлемінде ақы төлеген елорда тұрғынының шағымы. Тіпті біріне 2 тәулік үшін 102 мың теңге есеп келген. 2 күндегі парковканың суммасы 102 мың теңге. Сонымен көлік басқармасындағылар бүкіл мәселе жүргізушілерде деп сендірді. Өйткені әуежай аумағына қойылған мынандай қызылмен жазылған ақпаратты жүргізушілер оқымайды екен. Мәселен, бұл жерде 30 минутқа дейін тегін, 30 минуттан 1 сағатқа дейін 300 теңге, 2 сағатқа дейін 400 теңге, 2 сағаттан 24 сағатқа дейін, яғни сағатына 1500, әрі қарай 24 сағат тұрған соң кейінгі әр сағат үшін 2500 теңге деп жазылған. Сондай-ақ мындай жазбаны бұл жердегі шлагбаумнан да көре аласыз. Алайда мына менің артындағы жолына асыққан жолаушыларға қарағанда, олар осы ақпаратты оқымайтында сыңайлы. Яғни көлігіңізді автотұраққа қалдырып, бірнеше күннен кейін ғана алғыңыз келсе, ол да болады. Тек қай жерге қалдыру тиімді екенін білсеңіз болғаны. Жақында Атырау жаққа барып келгем. Машинамды осы ескі терминалдың сол жағындағы паркингте 3-ші қабатта қалдырғам. Бір суткасына, бір тәулігіне 2000 теңге төледім. Жабық паркинг деген бар. Оның бағасы тәулігіне 2000 теңге ғана. Егер де сіз басқа қалаға ұшып кетіп, көп уақыттан кейін қайтып кетін болсаңыз, жабық паркингке қойсаңыз, сол тиімді болады. Сонымен бірге көлік басқармасындағылар автотұраққа төлем жасауға ыңғайлы болу үшін алдағы уақытта мобильді қосымша шығарылатынын хабарлады. Яғни ол жүргізушілер мен қала қонақтарына ыңғайлы қосымша болмақ. Ал автотұрақ ақысы болса, әзірге өзгермейді. Фариза Мұсақызы, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы. Бангладештің солтүстігінде тасқыннан 27 адам қаза тапты. Табиғи апаттан жарты миллиондай тұрғын зардап шегіп, 400 мыңға жуық адам уақытша шатырларды паналауға мәжбүр. Елдің солтүстігіндегі 20 ауданда үздіксіз жауын соңы тасқынға ұласты. Су енді орталық аудандарға қарай ойысып барады. Қалашықтар мен ауылдар, үйлер мен темір жолдар су астында қалған. Тасқындарды ескерту және алдын алу орталығының хабарлауынша, үш бірдей өзен суының деңгейі тоқтаусыз көтеріліп жатыр.
Осындай алапат су тасқыны кезінде пілдер нағыз көмекші болылады. Непалда алып жануарлар апат жайлаған аймақтан жүздеген туристі құтқаруға жәрдемдескен. Дәлірек айтсақ, олар джунгли сафари саябағында қалып қойған саяхатшыларды аман есен қауіпсіз жерлерге жеткізген. Айта кетсек, Непалда бірнеше күн бойы тоқтаусыз жауған жаңбырдан 75 адам қаза тапты. Алматы облысы аумағындағы Малайсары петроглифтері жойылып кету алдында тұр. Мұндағы тасқа қашылған таңбалар еш жерде тіркелмеген. Сондықтан тас өндірушілер тастардың тарихи құндылығынан қалта қалыңдығын артық көріп, тас талқанеті бұзып жатыр. Рухани жаңғырамыз деп жоғымызды түгендеп тарихымызды жинақтап жатқан кезде сонау сақ дәуірінен сыр шертетін суреттерді табан асты ету өңір атқамінерлеріне үлкен сын. Арнамыздың тілшісі Қуаныш Қанатұлы петроглифтердің қазіргі жағдайын өз көзімен көріп қайтты. Қожақан Үдербаев Малайсары тауларындағы петроглифтерді бала кезінен көріп өсті. Алайда уақыт өткен сайын тасқа қашылған суреттердің азайып бара жатқанын байқаған. Себебі мұндағы гравюра тасы құрылыста кеңінен пайдаланатын шикізат. Егер дәл қазір мемлекет өз қорғауына алмаса, кешегі тарихымыздан қол үзіп қалуымыз мүмкін деп алаңдаулы. Мынау ескерткіш қалса жақсы ғой. Кейін біреулер көреді ғой, ой, мынау қандай болыпты деп. Аңғаз бара-бара жоқ болады бұлардың бәрі. Бұл жерде тау-теке, бұғы, марал бейнелері басым. Іздесең аңшыны да, атты кісінің де суретін табуға болады. Өкінішке орай бүркіттің бейнесі бар жартастар қасақана құлатылып қиратылған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, мынандай үлкенді кішілі петроглифтер мына сайдың бойында көптеп кездеседі. Алайда тас өндейтін кәсіпорындар бәрін шетінен опырып, жапырып жатыр. Егер жергілікті билік пен археолог және тарихшылар нақты бір шара қолданбаса, бұл тасқа қашалған суреттерден де айырылып қалуымыз мүмкін. Ауыл әкімінің айтуынша, бұл жерде қиыршық тас өңдейтін екі зауыт бар. Бұдан бөлек жабайы жолмен гравюра өндіретіндер қаншама. Өкінішке орай, Малайсары петроглифтері ешбір реестрде тіркелмегендіктен ақшаға құныққан кәсіпкерлер де емін-еркін қимылдауда. Бұл зерттеуді қажет етеді. Облыстық мәдени мұра орталығымен бірлесіп, бұны ғылыми орталықтарға, ғалымдарға тапсырыс беріп зерттетіп, нақты сол жылдардың жаңағы дәуіріне жата ма жатпай ма сол дәлелденгеннен кейін ауыл әкімдігі бар, сонымен міндетті түрде бұны жаңағы мемлекеттік қорғауға алып, жаңағы қорғау міндеттемесі жасалады. Ендігі жұмыс ғалымдар еншісінде. Олар зерттеуін жасап, таңбалардың қай заманға тиесілі екенін дәлелдеп беру керек. Сонда ғана мемлекет қорғауына өтеді. Бірақ оған да біраз уақыт қажет. Қуаныш Қанатұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Жер бетінде алғаш рет жылқы жануары Сарыарқаның сауырында қолға үйретілген. Шамамен 6000-дай жыл бұрын. Ғалымдар осыны дәлелдеп шыққан. Ғасырлар бойы адамзаттың сенімді серігі әрі көлігі болған жануардың қазақ топырағында жуасылуы жаңалық. Осыған орай ақпарат және коммуникациялар министрлігінің тапсырысымен жылқы деген фильм түсіріліп жатыр. Айта кетейік, фильмді халықаралық әріптестермен бірлесіп Қазақстан ұлттық арнасы түсіреді. Қазақ қана емес, жалпы адамзат өркениетінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан тіршілік иесінің бірі ол жылқы. Мінсе көлік, кисе киім, сүті шекер, еті бал. Енді осы қасиетті жануардың қазақ топырағында 6000 жыл бұрын қолға үйретілген мақтан ету керек. Өйткені қазақ жерінен адамзат тарихындағы ірі инновация бастау алған, дейді Дәурен Абаев. Ақпарат және коммуникациялар министрі Экос фильмі түсірілетін алаңға арнайы барып, іс барысын өз көзімен көрді. Елбасының мақаласы «Рухани жаңғыру» шыққаннан кейін біз осындай жобаны қолға алып жатырмыз. Біз тек Қазақстанның телеарналары ғана емес, бұл жерге бізбен бірге Америка Құрама Штаттарының телевидениесі, Германияның, Канада мен Францияның біріккен үлкен жоба жасап жатырмыз. Жылқының қадіріне қазақта жеткен халық дүниеде кемде-кем, арғымақ, пырақ, сәйгүлік деп қамбар ата түлігін сүйіп өткен, сүйгені сонша тіпті өз мінезін жылқыға теңеп жатса, одан артық қандай құрмет керек. Енді осының бәрін фильм қылып, жер жүзіне жария ету үлкен шаруа. Жауапты жұмыс Найоби Томсы мен Нұрбол Баймұхановқа жүктелген. Осыдан 5500 жыл бұрын Ботай тұрғындары жылқыны үй жануары ретінде ұстаған. Біздің планетамызда ең алғаш жылқы осы маңда қолға үйретілді. Соның арқасында адамдар алыс жерлерге шаршамай жетуді меңгерген. Әзірге түсіру жұмыстарына дайындық қызу. Алдағы күндер мыңнан астам жылқы осы жерге айдап әкелінеді. Фильм келер жылдың соңында жарыққа шығады. Отандық туынды әлемнің 50 елінде көрсетілмек. Ал бұл Алматы. Экос фильміне қажетті костюм осында тігіліп жатыр. Бір сөзбен отандық кинематография тарихынан ойып тұрып орын алатын жобаның дайындығында мен жоқ. Ғабит Бөкенбай, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.
Аударыспақтан халықаралық ашық турнирде бас жүлдені жеңіп алған түйе палуанға 1 миллион теңге көлемінде сыйақы беріледі. Бұл туралы бүгін ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті Бекболат Тілеухан мәлімдеді. Төл спортты насихаттайтын байрақты бәсекенің жалпы жүлде қоры 5 миллион 700 мың теңге. Біліктілер айқасына қазірде Венгрия, Ресей, Қытай, Моңғолия, Өзбекстан және Қырғызстанның өкілдері қатысуға ниет білдіріп отыр. Олардың арасында тіпті америкалық палуан да бар. Бұл сайысты еліміздің намысын Біржан Қосалиев пен Сырым Ізбасаров азулы майталмандар қорғанды. Тамыздың 17-18 аралығында Қазанат ипподромында өзетін бәсеке Экспо 2017 халықаралық көрмесіне орайластырылған. Керемет деген, сосын қырғыздың балуандарының өзі жақсы қатысында қырғыз балуандары. Өзінде тәжік балуандары да жаман емес, жақсы. Бірақ осылардың ешқайсысы біздің жігіттерге төтеп бере қоймайды деп ойламаймын. Енді табан астынан бір деген шық қалмаса. Қадірменді көрермен, бастапқара тұсынған бүгінгі күннің елеулі оқиғалары осылар. Аман сау болыңыздар!